Қайырлы күн, құрметті менің тұрақты көрермендер мен қонақтарым. Бүгін негізінде сабақ салатын күнім еді YouTube-қа, бірақ сабақ салмадым. Бүгін өзі бір түрлі күн болды. Таңертең сол ұйқыдан тұрып, бейсен Құранбектің қайтыс болғанын естіп, жүрегіміз ауырып қалды. Бүкіл семьямызбен жүрегіміз ауырып қалды. Қазақтың жанашыр, асыл азаматы жаны жәннатта болсын. Сонан кейін сол бір түрлі болып әйтеуір жүріп, одан кейін бір тағы да қазақтың нағыз қазаққа жанашыр азамат бар. Сол кісінің YouTube-дағы видеоларымен, Instagram-дағы парақшасымен жақындағаны танысқан едім. Ол кісінің аты Ахметбек Нұрсила. Танитындарыңыз бар шығар, танымайтындарыңыз бар шығар. Сол кісінің өзгеру челленджіне қатысқан сабақтарын тыңдап жүрмін қазір. YouTube-тан жаңағы ойларын, пікірлерін тыңдап жүрмін. Соңғы кезде сен деген партия ашқал жатыр екен, сол партияның бағдарламасымен таныстырған видеосын қарадым. Содан былай әсер алып жүрдім де. Жаңағы сен деген партияның бағдарламасы мен үшін өзінің жеке ойым, керемет деп ойлаймын. Нағыз қазақтың жоғын жоқтайтын жаңағы жанашыр адамның, патриот адамның, өз ұлтын, елін сүйетін адамның ісі де мен үшін. Мен сіз солай ойлайсыз, сіз де солай ойлаңыз деп отырған жоқпын. Сіздермен өзімнің ойымды бөлісіп отырмын. Сол кісі маған Ататүрік елестетеді де көзіме. Өз халқын шын сүйген, шын жанашыр, қолынан келгенше халықтың жағдайын жасарту үшін, білімін, мәдениетін көтеру үшін қолынан келгеннің бәрін істейтін. Соның әсерімен жүрдім. Одан мына карантинде уақыт босқа өтпесін деп, карантинде жаңағы блогерлар, небір онлайн жаңағы саласының мамандары арзан курс сатқанға, мен сол жаңағыдай сараңданып, ашқырақтанып бәрін алып алған. Сол курстар басталды. Содан ол курстар жайғана болып қоймайды, оның үй жұмысы болады. Соның үй жұмысын жасап, шынымды айтсам, сол таңертең тұрғаннан бері андай мындай шаруалар, жаңағы кейбір жерін түсінбейсің ғой онлайн жаңағы курстардың. Түсінбесең де енді жасауың керексің, сол упражнение жасамасаң ешқандай нәтиже болмайды. Түсінбеймін, мүлде упражнение жаттығуларды жасамай қойғанша, екіге болсын, минус үшке болсын, үшке болсын жасаған артық. Соны әйтеуір әупірім деп, ақ-оқ деп бітіріп, кураторларымызға жібердік. Енді соның несін күтіп отырмыз жаңағы. Не еді? Жауабын. Кері байланыс болған, өте жақсы. Куратормен, оқытушымен жаңағы. Соны тосып отырмыз. Ол біткеннен кейін келесі онлайн оқу басталып кетті. Содан онлайн оқудан оқу, ақпарат деген мида шашырап, жаңағы миым ашып кетті сөзінің шыны керек. Бүйтіп үстіне үстін әшім мынау арзан екен, қой мынаны оқып алайыншы, мынаны оқып алайыншы, ертең бұйырса енді жұмыс басталып кетсе мынандай мүмкіндік болмайды ғой. Дегенмен де қазір бос жатырмын ғой, мынаны алайын ана алайын деп бәрін хапайт етіп алып алған дұрыс емес екен. Бір оқуды алып, соны шаршамай аяғына дейін бітіру керек екен. Енді мен аз болса да жаңағы жеңілдікпен төлесем де, ақшасы төленгеннен кейін кез келген оқудың жоқ дегенде 20% пайдасы болады. Соны алайын деп, ух деп, енді қашан бұйырса ауыз ашар уақыты бар екен деп, болар екен деп соны тосып отырған. Енді ертең сабақ саламын. Иә, орыс тіліміз, ағылшын тіліміз бар. Ары қарай оқығанымызды жалғастыра береміз. Орыс тілінен осы соңғы сын есімге байланысты көптеген сұрақтар туындаған екен. Соны бір тезірек бір сол сұраққа ғана жауап беріп түсіндіріп өтетін бір 5-6 минуттық видео салам ба деп ойлап едім. Соның бәрін енді ертең салатын сияқтымын. Иә, сонымен жаңағы Ахметбек Нұрсиланы араларыңызда білмейтіндеріңіз болса, YouTube-қа кіріп Ахметбек Нұрсила бизнес бастау деп іздесеңіз шығады. Ол кісі бизнесмен. Осы уақытқа дейін жаңағы бәленбай мың қазақты өзінің мектебінен оқытып шығарған, қаншама адамға кәсіп ашып, өзінің ісін бастап дөңгелетуге ықпал еткен. Сонымен қатар алаш рухында қаншама адамды
алаш рухунда тәрбиелеп шығарған ағартушы, мен үшін қазақтың ата түркі. Егер де танымасаңыздар, сол кісінің видеоларын көріп уақытыңыз болғанда, егер де ол кісінің қазаққа жасайым деп отырған жақсылығы, идеясы Қазақстанның, Қазақстанда өркенетті ел қылатын, қазақтардың жағдайын көтеретін, білімін, мәдениетін көтеретін оның жоспары сізге ұнаса, онда сол сен деген партия құратын видеосының астына қолдаймыз деп жазып кетсек жақсы болар еді. Қазаққа жанашыр, бір қазақты қолдайық деп айтқым келіп отыр сіздерге. Сонымен ертең кездескенше аман сау болыңыздар. Оразаларымыз бәрімізге қабыл болсын, жақсылық болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Тек аманшылық болсын.